Әлбетте, Қазақстан құрама командасының басым екендігін білеміз. Ұлттық құрамамыз Сан-Мариноны сырт алаңда жеңген 3-2 есебімен, сондықтан өз алаңымызда міндетті түрде жеңеміз деген ойда. Өйткені Жанкүйер қолдайды, жергілікті Астана Арена стадионы бар. Сондықтан сол жерде өткен матчта ұлттық құрамамыз соңғы айықпен жеңілмейтіндігі түсінікті кез келген қарсыласқа. Ал Сан-Марино секілді командаларды аямай жеңе алатындай шамасы бар Қазақстан құрамасының. Мен енді ойымша Магомед Мусаладиев сондай бір 4-0, 5-0 қылыңдар, аямаңдар, қырыңдар деген тактика қоймайды. Өйткені 3 күннен кейін бізде Словенияға қарсы матч, өте маңызды матч, сондықтан соған дайындалады. Оның үстіне бізде Финляндияға қарсы өткен матчта сары қағаз алған жігіттер бар, білесіздер, Исламбек Қуат бастаған бір топ. Олар алаңға шықпайды, ойынға қатысу қолмайды. Қазір заң өзгерген, 3 сары қағазы бар футболшы 4-ші матчқа қатыспайды, яғни келесі матчқа қатыспайды. Содан кейін Словениядағы болатын матчқа толықтай қатыса алады. Өте тамаша, екінші құрам, жартылай екінші құрам шығады. Шамамен 2-0 болғаннан кейін ұлттық құрамамыз ары қарай жаттығу жұмыстарына кіретін шығар, ойнамайтын шығар деп отырмын. Мүмкіндік әрқашан болады, бұл футбол болғаннан кейін неше түрлі оқиғалар болып жатады. Словенияның өзі де кезінде аутсайдер болған, бірақ Украинаны да жеңген, Словения одан кейін Ресейді де аямай екі рет жеңген. Ол командалар фаворит болса да. Сондықтан Қазақстан да керісінше тура осындай жағдайда. Әлбетте, көп мықты ойыншымыз бұл матчқа қатыса алмайын деп тұр, өздеріңіз түсінгендей, жарақат бар, басқа да себептер бар. Одан кейін Словения құрамасының ойыншыларын мен сізге қазір айтсам, атағынан атыр кететін ойыншылар бар. Қақпашысы Ян Облакты білмейтін жанкүйер жоқ шығар. Атлетико Мадридтің тасқамал қақпашысы. Әлемдегі қазіргі таңда үздік қақпашылардың бірі ол негізі. Өз 3-4 қақпашы болса соның бірі. Одан кейін Шпорар деген мықты ойыншысы бар. Одан кейін Шешко деген шабуылшысы бар. Бенемин Шешко жасы 21-де. Лейпциг командасы оны осы жуырда 28 миллион евроға сатып алды. Өзіңіз бағасынан ақ түсіне беріңіз қандай деңгейдегі шабуылшы екен. Одан кейін Якоб Йол деген сияқты футболшылар бар. Олардың көбісі Бундеслига мен Италияның А-сериясында ойнайды. Сондықтан Қазақстан құрамасына әлбетте оңай болмасы анық. Қарсылас бізден анағұрлым мықты, бірақ футболда 90 минутта ерік, жігер, намыс, елдік рух, жанкүйерлер үшін ойнайық, тарихи матч шығатын мүмкіндігіміз бар деген мотивацияға тойып алып шықсақ, бәлкім осындай нәрселердің бәріне төтеп беретінде шығармыз, кім біледі. Біз соған сенеміз ең бастысы. Қазақстан құрама командасына берілген бір трибуна бар, ол жерде небәрі 250 билет қана. Одан кейін тағы да адамдар келіп кіретін болса, ол 500 адамға дейін көбейсе болады. Ал одан бөлік, Қазақстан құрамасының фан зонасынан бөлік, кәдімгі словениялық азаматтармен араласып отыруға, олармен қатар билет сатып алуға кез келген еуропалық адамның, жалпы Еуропада тұратын адамдардың, жанкүйерлердің мүмкіндігі бар. Сондықтан бізде Милан қаласынан студенттер келеді, Германиядан және Лондоннан келеді. Сонымен қатар көршілес жатқан Словакия мемлекетінен де студенттер келеді. Ол жақта біздің студенттер бар және елшілікте, сол Словакиядағы елшілікте толықтай келейін деп жатыр. Оларға рахмет, енді әлбетте қолдау көрсетіп, жалауларын алып келіп, шамамен бір 1500-2000-дай жанкүйер болады деген ойдамын. Енді Сан-Мариноға қарсы матчта кез келген футболшы гол салуы мүмкін және ол салса да қаһарман болмайтындығы түсінікті. Оны алып тастаймыз. Екінші матч, сол Словениядағы матчта Қазақстан құрамасының бір ойыншысы 89-шы минутта гол салып, біздің командамызды жеңіске жетелесе, ол менің ойымша қаһарманның қаһарманы, тіпті ұлт қаһарманы деген сияқты неше түрлі біз енді аттарды мақтауды өлтіреміз ғой. Жалпы егер соның голының арқасында Қазақстан құрамасы Еуроға шығатын болса, ол ойыншының атына білмеймін көше беретін шығармыз, 5000 теңгеге соның суретін салатын шығармыз бәлкім. Иә, сондай неше түрлі ол фантазия кейін болады, өз бастамашы адамдар болады. Менің ойымша сондай қызық жағдайлар болады. Ондай Абат Айымбетов бар, Рамазан Оразов бар, сондай ойыншылардың бірі қаһарман атанып кетуі мүмкін.